Al biz eferimizde bastayық. Bastau üçin, bilmeyim, ademidey jıptық kiyimde bugün gül-gül jaynap oturgan bizdin jıbımız. Jıp deuge bolam, әлде tanıstık deyimiz be, özlerinden sırayық. Айбек, Индира, ортаға келдіңіз. Кадимгидей махабатка толу болган окуйга мен атеөр бир-бирлериңизге жеттиңиздер, бир жоголтуп кадырын түшүнүп табыстыңыздар. Кеше кездесип болду ма? Ассаламу алейкум бар ма? Ассаламу алейкум бажымыз Алмира ханым катышуучулар, калайсыздар, калдарыңыз калай? Жума мубарак болсун. Аамин. Жумада тилеген дуа тилектерибиз кабыл болсун дегим келет. Кеше кездестик, чыккандан кийин сүйлөшүп. Онда фото видео көрбөйк? Бирок фото видео жок. Жоқ, біз енді біз айыппұл солай қашанғы бұлай жалғаса береді. Айыппұл болмаса, болмай кетті. Именно маған келген айыппұл солай екен. Я, сіздерден бастайын деп отырмын. Сіздер енді үлгі көрсететін жопсыздар ғой болашақ. 400 бауырсақ болады. Оның бәрін естімек. Неге өйткені 200 мен сізге қатысушы, сізге қатысушы ғой. 200 бауырсақ сізден, 200 бауырсақ сізден болады. Алмира хан. Алмира хан. Саламатсыздарма, жұма қабыл болсын. Соны әкеген әкемеген болса сен қадағалайсың. Жоқ, қадағалайын. Бетек 200 bağırsak olsun. Najak varenima bir batırıp jetip bir degele. Jaqdaydı jasayın dep qatsuşlar qır oturmay. Qazir körem sälden keyin Musanın özi ortağa şıqat. Foto video bar ma? Bağırsak jeyimiz be? Älde tosap jeyimiz ba? Barlığın birge köretin bolamız. Nege Aybek nege olay jasaysındar misal? Bilesindir go joban şartın degendey misal. Qanchama körermendir keşe sender üçin quwandı, qanchama bir jılı xattar geldi degendey. Körgimiz keledi. Sondarın bilip turup nege ekeuñiz birdey sonday qatı jol berdiñiz? Dırs aytasız bağırmaza negizde. Keşirim ötinen şın jürekten. Endi biz bugün kişken juma endi erteñ subot, senbi, jeksenbi günderi demalıs kezleri bir jaqsı bir qıdırıp sol jerden bir foto video jasap bir sonday bolamıza dep oylağımız endi keşe şınmen de anday asıqs kezesi boldı da onday bir ağız toltırıp aytatında emes. Iya, bir ağız toltırıp aytatında emes, jay sölüsüu barsında jay gana tamaqtan qaytıq da qaytıq. Ne sölüstiñizder? Көп нәрсе жайлы сөйлестік. Осы уақытқа дейінгі болған нәрселер жайлы кім не істеді деген сияқты, қалай болып жатыр, не болып кетті деген нәрсе көп ішімдегі сұрақтар болды. Соларды қойдым мендерге. Жауаптарын алғандай болдым. Кеше мына жердегі болған ситуация өзіме бір ауыр тигендей болды. Бір қызық болып қалдым. Негізінде кеше Ерасылмен негіз сөйлесіп, ондай бір сөйлескен жоқ едім бұл жерде. Қатты көңілме қабылдамадым ба? Sonda da bir şimdi halk etti de bugün tanıyıp dedin söylesin bırak. Hı -hı. Hiç şey söylesin benim. Anda kabul dağın yok mu bırakın? Jay, kızıksın sen de olsun dayı da olsun dayı deyip sırtta kaldık da şimdi. Şimdi sen ne ayıtı olsun degen sıyaktışı? Al azanda kadın diye bir... Kalay etat bir... Söylesin diye bir sereket boldu mu? Sütüp kalgan negizinde. Sütüp bugün anday oldu da... kalay baja deyip amandas kaldı da mağın şey? Соған мен кішкен ашуландым да, ашуланғандай болдым да, сөйтіп сыртқа шығып сөйлесу барысында, қалай бажа, не айтып отырсың сен деп ше, жанымызда адамдар болды кішкене. Содан мен өзім бір сұмдық болдым да сол нәрсеге, сен ладын алдында мысалы Алимен танысып кезінде бажалар деп кішкене әзілдеп сөйтіп жүрді ғой, енді оған түсінсек болады, қалай бажа деп қойды да маған кеп бір. Соған мен бір түсінбей қалдым да, сөйтіп сыртқа шығып екеуміз кішкене сөйлескеніміз бар. Кеше не дейді Расыл, не үшін айтыпты олай? Бір әзіл деп айттым ғой деген сияқты айтама десем, үйтіп айтып тұрған жоқ. Бір сөз бұл әзіл айтып тұрған Ерасыл жоқ ол жерде, бір шыны керек. Сонымен мен уже всерьез қабылдай бастадым ба, енді шын қабылдай бастадым ба, осындай осындай, енді айтсашы енді не болып жатыр, не мәселе болып жатыр, шын нәрсе ма деген сияқты ше. Сөйтсем бір беті бүлк еткен Ерасылды көрген жоқпын, иә деп ішінен айтып тұр да кәдімгідей. Шынымен де алдынан бері не істеп жүрген кезде араласпайын деген, мен сендер айырылысқаннан кейін осындай ситуациялар болғаннан кейін ішімде бір сондай алай дүлей бірдеңелер басталды деген сияқты. Іштен айтты дегенде бетің айтқан шығар енді. А бетің айтты ма, іштен айтты деп? Жоқ, іштен айтты, іштегі алай дүлей деп жатырмын, ішіндегі деп жатырмын да енді. Өзінің сондай нәрселер бар деген сияқты қылып жеткізеді да. Содан Индира, жалпы сіздер Ерасыл екеуіңіз кеше сөйлестіңіздер. Мен сіз ренжіген шығарсыз Ерасыл, неге олай істеді? Я негізі Ерасылға қатты ренжіп, бірақ сөйлескен жоқпын Ерасылмен. Өйткені менде Ерасылға кәдімгідей реніш, түк түсінсем бұйырмасын. Ең жақын досының қызымын ғой енді. Бәрібір де маған айтатын, Айбек сені жақсы көреді. Неге онда біз Айбекпен айырылысқан кезде біздің арамызға былай түсіп кәдімгідей Индира сен маған ұнайсың деп, именно кеше біз қосылайын деп жатқан кезде Ерасылдың солай айтқаны мен түк түсінсем бұйырмасын негізі. Ерасыл жан айналайын, қайырлы күн. Негізі бажа сөзінің мағынасын білесіз ба?
Bilim ki azil retinde aytkam negizi Almira khan. Ya bajadı koysun. Negizi ya jok men Айта бер, айта бер. Жок, айтқым келгені мен шынымен де Айбекті досым ретінде жақсы көрем, сыйлайым. Мен бір қыз үшін Айбекпен қатты керісуге, ондайға мен жылайнам жоқ. Бірақ та кеше сондай ситуация болып кеткен соң Бауыржан мырза ішімдегіні айтуға тура келді. Мен андай ішімдегіні жасыратын адамдардың қатарында емеспін де. Қалай болса да, кім болса да осы жерде айтуды жөн көрдім. Содан не айттыңыз келді? Ұнаттым дедім ғой, Альмира хан. Альмира ханым, сіз кеше олай айтпадыңыз. Симпатия бар дедім ғой. Жоқ, жай ғана симпатия дедіңіз, артын жұтып қойдыңыз ғой, жоқ болып кетті ғой. Кеше симпатия деген, бүгін оны атып отыр уже. Ерді пандені уже жақсы көріп, уже тартып аламын деген әңгімелер шығатын жар уже. Мен ойын соңыз, жаңа сұртта не сөйлесіп, тартып аламын деген әңгіме шықпайды ол. Тартып алатын зат емес қой дегенім ғой жалпы, Айбек. Негізі, иә, симпатия бар, бір андай ғашықпын, сүйіп күйдім деп айта алмаймын. Бірақ та білмеймін, осы қызға бір жүрегім тартып тұра ма? Жоқ, Ерасыл енді әдемі айтып отырсың ғой, бірақ дегенмен де енді сен саған тікелей сұрақ кеше де қойылды бұл сұрақ. Енді тағы бүгін обновлять етіп қояйық. Үміткер күтуге сонда вообще дайын емессің ғой сонда, иә? Иә, дайын емеспін. Дайын емессің ба? Дайын емеспін. Енді қара, сен дайын емессің, бірақ мына жақта Индираның саған вообще желаниесі де, ниеті де жоқ та. Мүмкін жобадан кеткенің дұрыс шығар онда. Иә, оны болашақта көреміз, Ереке. А сен мына сен айтып отқаның уже ертеңгі күнге келе жатыр жаймен деп. Дайын емеспін дейді. Тартып аламын деген сияқты әңгімеге уже жаймен келе жатыр, көрдің ғой? Не істейсің сонда дайын емес болып? Не істеймін енді? Қаратып аламын, басқа не істеймін одан басқа? Ешқандай амал болмай тұр ғой. Базар жоқ енді, мен шынымен де таңғалып отырмын. Мен жаңағы әңгімелерінен кішкене жөн түзелді ма деген нәрсе. Байқап отырсыздар ғой, мен ондай адаммын. Амира ханым, Амира ханым, айта кетейінші бір минут. Айта салайыншы, мен қазір мына жерде не көріп отырмын, Индира айтады ғой, түсінсем бұйырмасын. Мен мына жерде көңілі түскен Индираны байқап отқан жоқпын, бір жағып отқан сияқты. Алдында да темамен мәселе болған кезде мен білмеймін деп аузынан сөз суырып аламай отырдық қой. Мына жерде енді Ерасыл айтып жатыр ғой, Алибимен танысып көрді Айбек, есіңде болса. Бір мүмкіндік сені екінші тарапқа қойып Алибиға шанс берді. Қазір енді дүйсенбі күні Индира мына жерге шығып, Ерасыл бұл гүлмен шығып тұрса, иә, Альмира хан, Бауыржан мырза, мен бір шанс беріп көрем десе, мен таң қалмаймын. Жоқ, Мадина, сен уже мына ойларыңмен, мына пікірлеріңмен сен сананы бұзасың да қазір адамда ше. И сен қазір қызды қыз түсіну керек негізі. Сен қыз бола тұра қыздың абыройын түсіріп отырсың сен қазір. Мен қызды қай кезде түсінемін, ер жігіт қай кезде түсінемін? Хорошо, қолыңызды былай сөйлемей ақ қойшы, ер азаматсыз ғой, қыздарды сыйлайтын. Сен секілді жобаның басында сөз тыңдай біл кішкене, хорошо? Иә, хорошо. Мен тыңдай біл, тоқта, айтып ала салайын. Хорошо дедің ғой. Сен сияқты бетіп ортаға шығып мына жігіт маған ұнайды, мен үміткер күтіп отқан жоқпын деген сияқты, күтуге дайын емеспін деген сияқты әңгіме жасап отқан жоқ бұл қыз. Өзінің махаббат үшін күресіп отыр, түсініп тұрсың ба? Өздерінде кемшілік бола тұра осындай жап жақсы енді қосылайын деп жатқан жастарды осындай сана бұзатын пікірлеріңмен әбден бұзасыңдар да, мен сендерге айтайын. Индираның ешқандай бір несі жоқ сияқты, Айбекке жаймен қарап отыр, ертең дүйсенбі күні Ерасылмен танысамын десе қараңызшы. Арина маған сөйледі ғой, енді өткен сезонға оралатын болсаңыз, сіз де мен өткен өмірімді мына жерде талқылап отырсыз ғой, Сержанды айтып отырсыз. Өткен сезонға оралатын болсақ, сіз де басыңызды бұлбұлмен серік екеуі ара қатынаста жүргенде басыңызды тығып свиданиялар жасап осы жерде отказ алған болатынсыз. Қазір енді бұл жерде сержанды тығудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Неге? Себебі семейный ер азамат қой. Қазір айтатын болсақ, менде де айтатын нәрсе көп та, сол үшін Арай мен сержан атын бұл жерге кір келтірмей тілімді қышытпай тыныш отыра беріңіз, жарай ма? Енді осы мәселені қозғай кетейік. Енді мен өзімнің шындығымды айта салайын да, ол кезде серік пен бұлбұлдың арасында тоқтаған мәселе болған, дұрыс қой Альмира Асқатқызы? Ол жерде махаббат бар еді. Енді тоқтай тұрсайшы, сөз тыңдап алсайшы. А мен тоқтаған сәтті дұрыс ретімен пайдаланып үміткер ретінде келген болатын, түсініп тұрсың ба? А сен жүйені шатастырып өйтіп жаман сияқты қылып қара күй қылып көрсетудің қажеті жоқ. Иә, Ереке, бірақ мынандай ситуацияда болғанда Хуршит пен Нұржамалдың ара қатынасында, Ереке, олар кәдімгі жұп болған. Рахмет халқым, үйленіп кеткен отбасын сіздер сезіп алмайтын шығарсыздар. Мен айта салсам, қайырлы күн, қалайсыздар? Енді Индира өзі кінәлі деп ойлаймын. Неге десеңіздер, Ерасыл да ақымақ емес қой, Альмира ханым.
может быть, Индира Ярослава айтқан шығар, болды мен Айбекті жақсы көрмеймін, мен оны ұнатпаймын дегеннен кейін Ярослав енді ол нәрсені естіп болғаннан кейін қызына, если мен, например, біреуге келіп, мен аны жақсы көремін, мен аны сүйем дегенде, Ярослав да ақымақ емес қой, маған жақсы көремін деген сөзді айтып алып, мен оған қалай ғашық болып қаламын, ойланыңыздаршы, екеуі сөйлесіп жүрген сияқты менің көзімше. Иә, сөзіңізге тұздық болсын, бір İki gün bürün ba Ярослав мен Индираның мен TikTok желісін байқап қалдым. Видео түсірген екенсіздер. Бір өзі Ярославдың көзі жайнап тұр. Мен кеше ғана мән беріп қарадым Ярославдың сөздерінен кейін. Ярослав, сол кезде басталды ма сіздің ұнатуыңыз, қашан басталды? Иә, сол кезеңдерден басталды. Жоқ, Ярослав, жаңа сұраққа жауап берші. Айбекті жақсы көрмеймін, ұмыттым болды. Мен сен жақын досым болғаннан кейін саған ішіндегін айтқан шығар. Мүмкін солай айттым саған, жақсы көрмеймін деп. Жоқ, ешқандай жақсы көрмеймін деген айтқан жоқ. Бірақ беті қайтып кеткенін мен өзім сөздерінен байқадым да. Осы. Ал маған Ярослав айтқанда сен қалай айттың? Қыз сені жақсы көреді Айбек. Сен барып бағаласаң, осындай да осындай, сені ұмытпаған, ішіндегі несі бар деген сияқты әңгімелерді айттың ғой сен маған. Ол кезінде айтқаным рас. Мен ол кезінде енді екеуін қосуға тырыстым да. Бірақ аяқ астынан өзім қалай әлініп қалғанымды түсінген жоқпын. Жоқ, мен айта салайыншы, Индира сен өзіне кінә іздемейсің ба негізі? Дәл қазір қаншама жігіттер именно сен туралы әңгіме шығады. Тоқтай тұрыңыздаршы, кеше лайк шықты, басқа жігітке лайк қойды. Одан кейін Тимур бар, одан кейін Ярослав бар, одан кейін бізде қанша Али би бар. Ариночка, қыз әдемі, жас, әдемі болса, она не виновата в этом, жігіттер қарайтын болса. Бір-бірімізді естейік, бітіріп алайыншы. Сен өзің негізі көз салып жүрген сияқтысың, кім Индира, бәріне үміт беріп. Например, сенден проблемаларыңды, тоқтай тұршы, не үшін сенден проблемаларыңды өздерің, например, жігіт қызсыңдар ғой, өздерің проблемаларыңды басқа біреуге айтасыңдар, ол сенден проблемаларыңды шешіп бере ма негізі? Сен өзіңнің лично неприязыңды тыға бермеш болды. Мен тығамын, ал не істейсің? Тимаға айт ондай нәрсеңді. Короче, мына жерде мынандай ситуация ғой, қара Айбек. Аринаның тікелей Индираға әңгімесі болып жатыр, дұрыс па? Индираға қарай уклон беріп жатыр әңгімеде. Сен еркек болып тұрып, қыздардың әңгімесіне кіріп жатырсың. Мен жерде тыныш отырмай болды. Қыздармен қыздар сөйлесіп жатқанда керек емес Айбек. Тима, қой бұндай әңгімеде. Сен айтпашы, сен ортада отқан кезде сен де қызыңды жақтап, сондай бір әңгімелеріңді айтасың. Ол қорғап отыр қызың. Жоқ, бұл жерде қорғайтын момент болады да. Ортада менің пікірім. Енді өткенде Индира Арина мен Тиманың арасында бір жалғасқан сияқты болып көрініп қалды ғой. Содан кейін бұлар да кек қалып қалған да. Жоқ, бізде қалғанша екеуі ортаға шықса, біз де ойлап шығарып алып, әйтеуір бір мін іздеп, болмаса бір информацияны деп әйтеуір осыларды бір жаман қылсам екен деген сияқты бір пейіл сендерге жараспайды. Сендер үйленуге ниетті адам болсаңдар, басқаларды мінездемеңдер. Өздерінің араларындағы мәселені қаузаларын шешіп алыңдар. Өздерінің араларындағы қаузаларын шешіп алыңдар. Бұл жерден андай ситуация болып қалған, просто жігіттер өздері үміт алғандай болып қалған, үміттеніп қалған. А так, по факту келетін болсақ, маған Индира жазған. Мен сол перепискілерді көрсете аламын, по факту келсе. Ой, жоқ, сонда сіздер қыз баласы өзі жазды екен деп үміттене бересіз. Жоқ, мен лично үміттенгенім жоқ. Бұл осы жерде айтып айтпады ма Индира? Типа, Тима менен үміттеніп қалды. Ондай болған жоқ. Просто мен Аринаның сөзін қазір жаны барын. Мен тыңдап алдым, Ереке. Мен сізді тыңдап алдым ғой. Дәл соны қазір мен де өзімдікін айтып алайын. Ержігіт айтып алсын. Арина айтып атқаны, сен сәл өзіңнен кінә іздемейсің ба деп атыр. Ереке, сәл құрметпен әңгімелесек бұл жерде ше. Қызға өйтіп әңгіме айтудың қажеті жоқ. Мен отырмын ғой. Регина, рахмет Тима. Альмира ханым, мен Аринаға айтқым келеді. Арина, вроде сен сондай жақсы қызсың, мен көзқарасым саған деген жақсы, бірақ мен қазір көріп отқаным сенің көз көре алмаушылығың Индираға деген. Как екеуің, Макош екеуің көре алмай отырсыңдар ма? Красивая, молодая девушка, қаншама жігіт қарап жатыр. Мынақта я сол. Я енді мен айта салайыншы, нені көре алмаймын Индираны? Мен соны түсіндіріп беріңіздерші, менің пікірім, менің аузымнан шығып жатқан, сендер менің аузыма қапа қоя алмайсыңдар. Ирегинаға да айтып кете салайын. Айтасаң, сосын мен айтамын. Осы кеше емес, осы алдын күні қателеспесем, Регинаны ғой ауысқан еді ғой Индираға. Қазір не үшін сен прям Индираны жақтап қалдың, Регина? Сен менің ойым ауысты, енді басқаша еді. Менің көзімше Индира, енді мен оны жаман қыз сияқты ойлаймын. Мен ситуацияға байланысты айтып жатырмын, Арина. Қалай болып жатыр, солай айтып жатырмын. Амира ханым, қазір Арина тұра тұршы, Регина айтып жатыр ғой, көре алмайсыңдар деп. Жоқ, жақсы қыз, мен ешнәрсе айта алмаймын. Несін көре алмаймын? Регина, сен мынандай бір мақал бар ғой, атың шықпаса шөп өртсе деп ше, саған үміткер келмейді, ортаға шықпайсың. Жер өлсе, иә, ортаға шықпайсың, жұптық ешқандай нең жоқ, түпкі мақсатың да жоқ та отырсың. Алдың күні ғана Индираға хейт айтып алып мына жерде. Енді жоқ, түсінемін, сен определись, қай жақтасың. Мен басынан Индираны қолдаған жоқпын, соңына дейін осы ойымда қаламын. Мадина, сен өзіңде үміткерді
қарқ қылып, мыяқта күшті болып қарсы алып атқандай қоя қойшы. Мен зато нормально сөйлесем и признаю, что девушка красивая. И я говорю, сен соны көре алмай отсың просто и все. Жоқ, енді менде көкейде сұрақ болады да, қызға ғашық болады. Kızga jazat, kızdın köngülünü avlaydı, kız ben arlas kız gered, kızga kolda görek bolsa men barım dep aytat, bırak nege kızgın eli bolat degen sırak. Ya, bizde dal kazır jarnama, jarnamadan kiyin Bauırjan aytkan sıraktardın jawabını alam, jene Indira rasmen de Arina aytkanda jigittergi özü ümit berip jür me, barlığımız birge bilemiz. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық. Ортада біздің Айбек және де Индира, кішігірім Ерасылдың кешегі айтқан сөздерін Айбек қатты елемеген екен, бірақ бүгін бір кәдімгі шынайы өзінікін айтқан жайы бар екен, әңгіме болған екен, бәрін білуге ортаға шықты және әңгіме барысында талқылап жатқан кезде қыздардың көпшін бөлігі Индираны кінәлі деп ойлайды. Өзі себеп болған, өзі себеп берген деген сияқты. Ал сіздер белгін жазбаңыздар, белгіден кейін талқылайтын боламыз. Ерасылдың қолында белгі, я Ерасыл оның күлгені. Мен енді айта кетсем, тоқта белгіні қандай айтатыны бар да бұл жігіттің. Оның маған күлгені де ұнайды, жүргені де ұнайды деп қойсам. Сөйлегені де ұнайды деп қой. Бауыржан мырза, Бауыржан мырза, осы жерде айта кетейінші, жалпы бағанадан бері біз көріп отырмыз ғой, Индираның тарапына қарай бүткіл негатив, сен өзің бүйткенсің, сөйткенсің деген нәрселер көп болып жатыр да. Бұл жерде Индира өзі Ерасылдың бетін қайтарып отыр. Қалай сен деген сияқты таң қалып жатыр да. Мен мына жерде Ерасылды түсінбей жатырмын да. Ойбай, бауырым қасында жүріп, бір-бірін қосқысы келіп жүріп, қалай ол азғантай уақытта ойбай ұнатып қалды деп отыр да. Кеше мысалы, кеше бір ішімде бірдеңе бар деп отыр, бүгін ұнатып отырмын, үміткер күтуге дайын емеспін, менің қадамдарым болады болашаққа дейді. Оны қалай түсінуге болады? Мысалы, кеше Айбек айтып қалды ғой, менде болса ішімдегі нәрсені тұншықтыратын едім деп. Ол тұншықтыратындай да нәрсе емес, ол кішкентай нәрсені бұл бір таудай қылып шығарып отқанына бір таң қалып отырмын да Ерасылдың тарапына қарай. Мен Ерасылға ғана емес, ассалаумағалейкум бауырым. Ерасылға ғана емес, Айбек екеуіне де негізінде кішкене бір түсінбеймін да бұларды. Кешегі Айбектің маған істеген қылығы енді қазір алдынан шығып отыр десем де қателеспегендігім деп ойлаймын мен. Енді Айбек ренжіп отыр, енді кешеден бері ренішін түсініп отырмын енді. Мені де кішкене түсініп отқан шығарсың енді, Ерасыл сияқты қатты досың болмасам да деген ой ғой енді. Бұл жерде мына Ерасылға айтқым келеді да, Ерасыл дос деген үш ағарып сөздің астында қандай терең мағына, қандай терең бір құндылықтар жатқанын түсінбейтін адам екенсің сен. Бір күні болмаса бір күні сенен байқау керек екен Ерасыл. Енді бір сөз бар ғой енді, дос боламын десең досыңды сыйла қымбаттым, досыңа сен досыңмен ғана қымбатсың дейді. Сен бір бағалай алмайсың да Ерасыл достықты. Сен қалай ұялмай осындай қылыққа бардың, мен түсінбеймін. Енді әлі сенің айтып отырғаның барлығы дұрыс, иә, бірақ та бұл жерде жігіттердің барлығын кінәлаудың қажеті жоқ. Жалпы бұндай жағдайда екі жақтан қателік болады да. Біріншіден жаңа Аринаның сөзін қолдағым келіп отыр. Неге? Почему? Потому что ол кісі келген кезде, Индира бірінші келген кезде Тимура мен Арина екеуі ұрсып қалды. Тимур екеуі. Одан кейін Зарина мен Үміткер екеуіне тағы да түсініспеушілік шығып осы Индираның кесірінен. Одан кейін қалай болды бізде? Алиби екеуі тағы да ұрсысты. Одан кейін екі достың, прямо айта берсең көп та, екі достың арасына іріткі салып отырсыз. Индира, мен сіз келгенде жалпы жақсы қыз деп мен всегда айттым, сіз өте білімдісіз, сондайсыз деп. Бірақ та бұлай болмайды да, қашанғы сіз осылай бола береді? Айбек ортада тастап кеткен кезде де мен ойладым, Айбек дұрыс емес деп. Значит, Айбектің бізге айтпай жүргендер бар да, сондықтан тастап кетті деп ойлап отырмын. Жоқ, мен бұл жерде келіспеймін. Айжан ханымға бір сұрақ қоя кетейінші. Айжан ханым, жалпы Индира, сөзімді бөле берді ғой кәдімгідей. Жалпы иә, қыздар көбісі айтып жатыр ғой Индира кінәлі деп, бірақ мен өзімді кінәлі сезінбеймін. Мен кінәлі емеспін, мен осындай сұлу болғаныма, жас болғаныма және жігіттердің маған көзі түскеніне мен кінәлі емеспін. Және де Аринаға да айтқым келгені, Арина, сенің де артынан жігіттер жүгірді, сен де оларға үміт бергендей болдың ғой сондықтан, иә? Жоқ, енді қара Арина, бұл жерде дәлел бар ма болғанда әңгіме мынаған келіп тұр. Сен жаңа айтып жатсың, сен де анаумен бір болды, мынаумен бір болды темаларың. Сен, значит, жігіттерге өзің үміт бересің дедің. Сенің артыңнан қаншама жігіт жүгірді, сонда соларға сен де үміт бердің ба деген сұрақ болып тұр бұл жерде. Микрофон беріңіздерші. Енді мен айтып кете салайын, менің артымнан мына жерде жігіттер жүгірген жоқ. Біріншіден
мен ешкімге үміт берген жоқпын. Мен артынан ғана Тима ғана жүгірген шығар. Басқа ешкім мына жерде жүгірген адамды көрген жоқпын. Арыстанды да сіздер білесіздер, мен не үшін танысқанымды. Мен Тимаға ади болсын, сабақ алсын, содан кейін мен онымен таныстым. Оған бір үміт беріп, онымен бір жүріп, онымен күліп, ондай менде болмады. Сен Арыстанға үміт бермедім деп ойлайсың ба сонда? А олай айтты ол жерде. Арина маған күліп қарады. Арыстанда оны Арыстанда беске білетін. Арыстан дәл осы эфирде Арина маған күліп қарады. Арина маған деген сезімдері бар шығар деп ойладым деген әңгіме айтқан. Сен қызды қыз ретінде түсінуің керексің Арина. Сен өтіріктен жаңа біреу айтып кетті ғой жерде. Индираның тарапына қатты бетіп тіреліп алғанда алдындағы Тимамен болған ситуация үшін кішкене кек сақтап тістеніп қалғаны бар Аринаның, ол рас. Оны барлық қатысушылар да байқаған шығар негізінде. Бірақ не надо олай каждый раз шыққан сайын қызды мына жерден демейді екен деп таптай беруге дымда қажет жоқ. Сен символ өзің қызсың. Onda indemesin айтсын. Ол всегда аузына құм құйылып отырады ғой. Ол біз сияқты мына жақта көкпеттеніп сөйлей алмайды. Ол сондай тыныш қыз. Көкпет деп санайсың ба? Не, мен өзімді көкпетпен деп санамаймын. Сен нағыз сондайсың. Мен ондай емеспін. Арина, сен бар ғой. Тоқта, сен маған көкпет дегің келіп тұр ма не сонда? Енді аузына кішкене фильтр қойып сөйлей. Фильтр. Хорошо. Мен көкпет емеспін. Мен қалай бар солай айтатын адаммын. Хорошо. Хорошо емес. Ешкім ондай емес, былай ғой негізі жалпы ешкімді ешкім табалап жатқан жоқ. Просто каждый раз Индираның бір неме өзінің істеп жатқан өзінен дұрыс емес қылықтар болғанын барлығымыз айтып жатырмыз. Каждый эфир сайын бұл кісінің біреуге күліп қояды, біреуге иә деп қояды, біреуге гүлдеп қояды. Айжан, сен де күліп жүрсің, біз де күліп жүрік бәрімізге. Бұл жағдайда сен айтып жатсың, Тимур мен Арина, потом Ерасыл. Ерасылдың өзінің сезімі пайда болды. Тимур, Арина дейсің, Тимурдың өзі жырпылдаған. Неге маған подарок лақтырмайды? Неге мен жылаған кезде маған звондамайды, мені успокаивать етпейді? Ондай ешқашан болмаған. Ал жігіттердің бәрі оған жабысып жүр. Ана не при чем? Ана жырбаңдаған ештеңесін мен көрген жоқпын никогда. Айжан, значит, ол кісіде манипуляция жақсы деген сөз. Сұлтан, Бауыржан мырза, бола ма? Тыңдап отырмын да, әркім өзінің пікірін біреуге навязывать еткісі келеді да. Сен үйтіп сөйлемесең, бұл жерде қаншамыз 25-30 әркіміздің әртүрлі пікір болады. Кімге Индира ұнайды, біреуіне ұнамайды. Сол сияқты да. Енді бұл жерде көріп отқаным Бауыржан мырза, менің кінәм, менің сұлулығым сияқты болып отыр да, Индирадан ше. Бірақ мен айттым ғой, әлеумен болғанда аталарым келіп айтып кетті, үш күннің ішінде ара қатынас тоқтайды деді, тоқтауға келді. Енді бұл жерде мен Ерасыл түсінбедім, неврологқа барамыз ба, басы қалай кетіп жатыр, өз досына сөз айтып пешел беріп серьезно кетіп жатыр да. Ерасыл, саған мақұл үміткер күтпеймін дейсің, бұлар тойға дейін барса сол уақытқа дейін күтпей отыра бересің. Бүйтіп қарап Индира мен Айбекке, и Айбекте сен түр жасап алғансың да, Ерасылды соперник көресің ба негізі? Мен соперник көріп отқан жоқпын. Сен бастадың ғой Ерасыл. Қыз менің жанымда отыр ма? Мен кеше де айттым. Қыз менің жанымда отыр ма? Қыз мені таңдады ма? Болды. Жоқ, Нұрсұлтан, бәсеке көргенде емес мәселе. Ол Айбектің түрі бұзылып отырғаны менің ойымша жан досы, бала кезден бері араласып жүрген жан досы. Бұл жерде басқа біреу айтып отырса мен демесем. Бірақ Альмира ханым бұл жерде дос деп жайлы айтып отыр ғой, кім? Әліби. Негізі былай айтсақ, қыз бір державаны құлатқан ғой былай айтар кезде, тарихқа сүйенсек. Жақсы көріп отыр, махаббат деген ұл сезім ғой. Может, ашылып кеткен жер. Бірақ қатты махаббат таңға мен Ерасылды көрмеймін негізі бар ғой. Қатты махаббат болса басқаша дүниелер жасар еді. Микрофонмен айта бермей. Болдыңдар ма? Болдыңдар ма? Мұса, мен жауап берейінші Нұрсұлтанға. Жоқ. Тыңдап отырмын ғой бәрі. Қатты махаббат болмады. Қатты махаббат болмады деп айтып жатырмын ғой. Енді ұнату. Ұнату. Мен кеше симпатия дедім, уже бір күннің ішінде ұнатып кетіп жатырмын да. Кәдімгідей өршіп жатыр да менікі. Соны өзім де түсінбей жатырмын да Бауыржан мырза. Сондықтан бүйтіп маған атылып анау мынау айтудың қажеті жоқ. Мен ішімдегіні айттым ба, айта беремін, до конца айта беремін. Иә, молодец, айта берсең айта бер. Тыңдап отырық қой. Негізінде шынымен де жаңағы айтып жатқан адамдардың сөзінің кішкене жаны бар сияқты. Дос деген сөздің қадірін кетіріп сондай нәрсе жасап жатсың бауырым. Біз басқа мына жердегі отырғандармен енді біз келгелі бері таныс болсақ, сен мен уже баяғыдан осы жаққа келмей тұрып қаншама нәрселер басымыздан өтті, қаншама оқиғалар болды деген сияқты. Егерде ондай ішіңдегі нәрсені сақтай алмай осы жерде досым деп танымай сөйтіп отыратын болсаң, онда осы жерде екеуміз араласпай ақ қояйық деп айтқым келеді. Просто Ерасылға болды. Араласпай ақ қояйық деп айтқым келеді. Дұрыс, бұл жердегі шешім негізі шын мәнінде осы үш жігіт, екі жігіт бір қыз шешеді негізі. Бұл жерде Индира да айту керек, Ерасыл болды, ауырма, айналайын, достың дәмін кетірме деп Айбек те солай айту керек. Бірақ енді сіздер де солай айтпағаннан кейін Индира міндетті түрде күдік кетеді, өзі үндемей отырады, өзі бүйтпейді, аузына құм құйылып жатыр деген пікірлердің бәрі осындай тараптан осы сөзден кейін шығып жатыр. Енді Ерасылға айтарыңыз бар ма сіздің негізі? Иә, әрине де бар. Сіз жаңа айттыңыз, реніш көп дедіңіз, болды, сөзімен тоқтат. Иә, Ерасылға және де жалпы қатысушыларға айтатыным, менің таңдауым Айбек. Мен қазір Айбектің қасында отырмын. Менің таңдаған ер азаматым және де Айбекті мен жақсы көремін. Қалған жігіттер білмеймін енді. Маған қарамасын ба, білмеймін енді. Жүгірмесін, менің таңдауым болды. Мен Айбекті таңдадым. Индира, және нақтылап алайық.
алдағы уақытта мүмкін енді ұрыспай демес жұп болғаннан кейін анда-санда бір ыдыс-аяқ сылдырлап тұрады ғой. Сол уақыттарда ерегесу мақсатында сәлем Ерасыл деген жазбалар кетпейді ғой. Жоқ, әрине болмайды. Дәл әлібиді пайдаланғандай. Жоқ, Әлмира хан. Я, өйткені жаңа Аринаны да аузынан естіп қалдым. Арыстан мен ол кезде жай ғана Тимурды сезімдерін ғана тексеру мақсатында я дегенмін дегенде қыздар, сіздерге ескерту өтініш. Үшінші адам ешқашан бұл жерде қиналып қалмау керек. Екі ортада ол кінәлі адам болмау керек және оның сезімдерімен ойнамау керексіздер. Я, Альмира ханым. Сезіміңіз тікелей сол жігітке бар ма? Ашығын айтыңыз, жоқ па? Жоқ деп айтыңыз. Я, Ерасыл. Мен де жаңа айттыңыз ғой, сәлем Ерасыл деген әңгіме болмай ма деп. Я мен білем Индираны. Ондай сәлем Ерасыл деген әңгімелер болмайды, бірақ сәлем Индира деген әңгімелер болатын сияқты Альмира ханым. Жоқ енді қарайықшы, бұл жігіт айтып отырды Ерасыл. Мен үміткер қабылдамаймын. Менің симпатиям, ұнату сезім ашылып келатыр дейді. Нақты дейді. Енді екеуі жұп болып күшті болып жүреді. Сен сонда арасына кіріп гүл жіберіп, тәт жіберіп, жазып, қалай сен адамгершілікке жетеді бұл былай қарап тұрсаң? Мен ойымша ойлаймын, бұндай Ерасылды жобадан шығарып өтті, Құдай сақтасын, екеуі айырылысып қалған жағдайда үміткер болып кесін. Не істейді бұл жерде отырып бұл? Жоқ, енді Ерасыл, расымен де мақсатыңызды айтыңызшы. Түпкі мақсатты білейік, түсінейік. Нүкте, мақсат. Альмира ханым, оның бәрін уақытқа қалдырықшы. Мен қазір ештеңе айтқым келіп отқан жоқ. Шынымен де менде ұнату сезімі бар. Мен қалай сөндіремін, қалай өшіремін оны өзім де түсіне алмаймын. Сен уақытқа қалдыра береді екенсің. Кеше де уақытқа қалдырдың, бүгін де уақытқа. Біз жұп болып жүре бергенше уақытқа қалдырып жүре бересің ба? Айрылсын осылар, күтейін онда деген сияқты. Жоқ енді менің ойымша мұн жақта Айбек Индираға тең емес деп ойлаймын Альмира ханым. Теңмін. Екеуінен біріншісінде ештеңе шықпады ма, екіншісінде де ештеңе шықпайды. Шығады, шығады. Көрсей. Негізі шындыққа келген кезде біз нені күттік? Біз Айбек пен Индираның тойында ол жолдас болатын Ерасылды күтіп жүрген едік. Бірақ өкінішке орай ол той тұрмақ түгілі қонақ та болып келе алмайтын Ерасылды көріп тұрған сияқтымыз. Енді болашаққа қатты көз жүгіртпей ақ қояйық. Ертең не болатынын білмейміз. Әр қатысушының өзіндік бір талаптары болады. Жақсы, біз де уақыт беріп көрейік Ерасылға. Адам болғаннан кейін сезім әркімде әртүрлі ғой. Біз енді оны қазір Ерасылдың енді Индираға сезімі бар екен деп жобадан да шығарып жібере алмаймыз. Немесе Айбектің жан досы болған үшін де шығарып жібере алмаймыз. Бұл да құқылы, бұл да сезімін айтуға міндетті және махаббат үшін күресе алады. Бұл жерде енді күрестірмеу сіздердің қолдарыңызда, махаббаттарыңызда. Берік болу керек, қолдарыңыз ажырамау керек, жел кірмеу керек, жаңбыр тимеу керек деген. Өте дұрыс айтасыз. Жақсы, барлығы жақсы. Одан басқа жаңалық, хабар жоқ па? Ағаңыз не деп жатыр Айбектің бұл жаңалығына? Атаңыз не деді? Осы жерге барайық. Кеше мамамен сөйлескен болатынмын. Ойлаған мама ұрсады деп, бірақ мама қолдады. Жарайды қызым, сенің таңдауың ғой, сен жақсы көрсең, мен сенің жүрегіңе приказ бере алмаймын деді. Және де анам да сол Айбекке мүмкіндік беріп жүр. Және де мен де енді Айбектен көп нәрсе күтемін негізі. Сезім, махаббат, көңіл бөлу. А бұл жұптық киімді кию кімнің идеясы болды? Кеше Айбек өзі айтқан, біздің кофтамызды киіп. Иә. Біз негіз бұл жұптық киімді алдында жұп болып бастап жүрген кезде негіз киіп алып қойғанбыз, негіз киеміз деп ше. Сол күйі шықпадық, ортаға вообще шықпай кеттік қой. Дұрыс ұстап ана сөйлесу болмай кетті де, сол алып келмей қалды. Енді осы жерде жұп деп атайық па, әлде таныстықтағы жандар дейміз бе? Жоқ, таныстықтағы жандар деген ұят болар. Енді біз дегенмен де біз 2 айлық боламыз деп жүрген адамбыз ғой өзіміз. 2 ай болады қой. 2 ай боламыз, 2 айлық. Екі айлық. Екі ай боламыз деп жүрген адамбыз ғой енді. Сол үшін жұппыз біз. Енді Айбек, өте қатаң ескерту және бір кеңес болсын. Қыздың негізі бірінші ара қатынаста тоқтау себебін өзің жақсы білесің. Сенің көңіл дұрыс бөлмеуің, әрине. Сенің дұрыс сырласпауың, дұрыс мұңдаспауың және қиын кезде қасынан табылмағаның. Ал енді Айбектің ренжіші, Индира ханым, кішігірім болатынға да болмайтынға тырысып қалатыны, тез ғана жылап қалатыны және де мен көңіл бөлсем де көзіне көрінбейтін деген бір-бірлеріңізге бір кері байланыстағы әңгіме айтқан едіңіздер. Енді осы минус деп жатамыз ғой, соның бәрін қосуға айландырып Айбек қосу Индира тең махаббат дейтіндей болыңдар, ә? Келістік пе? Yeah. Рахмет көп. Қатемен жұмыс жасаңыздар, арадағы бар мәселені шешуге тырысыңыздар деген келеді. Сәттілік. Жайғасыңыз.
Şımıldık deysin ba? Oy canıma şımıldık çakpım kep tur. Bırak jana Ayana deytin senin en jaksı öretin sıngırıñdı ortağa çağırsam ruhsat bolsa. Кеше бир пранк болду деди ма, не деди өзү, калай болду, не болду? Кайрылы күн баршаңызга, калайсыздар? Бирин чакырып алайык, өзүнөн спрос алайык, э? Сурайк деп айтсаңыз, аха. Hoş geldiniz. Hoş sizge. Kızıl güldür jaksı köret, öz kızıl, kızıl tüs jaksı köret moğandan keyin. Fukusun bärin biletin moğandan solak bildim. Admira ханым sizge. Bugün rahmet. Rahmet köp köp. Kızınız tamam mı? Rahmet. Bası kostüm kiysen öz özün oqsa degensin. Eşe sparch kime ne bolatqan sürüm. Sal dayındık sek qolum keşip bas. Jayğa sayıp kelingizler. Al. Bismillah. Eşe söylestiñizler. Кездестиңиздер ма? Кездесу болду ма жалпы? Фото видео бар ма балким? Жок, фото видео бар, бар. А, бар ма? Сону көрүп алайык, э? Өткен жолғы медеуге барған көрініс қой деймін, а? Әлде кеше түстіңіздер ма? Кеше. Кеше ма, но? Жоқ, бұл кеше, я, кеше. Расул түсіріп алған ғой, бірақ бұны мен жібермегенім, аяғына жер. Жоқ, кеше түсірілген видео ма, но? Алдыңғы екі видео кешегі, ал алдыңғысын бір кішкене романтика болсын деп қосып жіберген. Жоқ, мына жерде қарасаң, бір ешкімнің ешкімге өкпесі жоқ сияқты, бір керемет кездесу сияқты, кәдімгі былай. Енді сұрайық, жарайды, кеше енді Арнұр ақпараттар келді. Özümüz de kütpedik, jäne de ötürk bolsa eken degen ümittem bolduk. Bırak keşe siz öz özüñiz stawıñız kördiñiz ba bağdarlama şıgıp? Kördim, ya. Aha. Keşirim sorayım barlığınan. Jok, keşirim sorawdıñ kajeti jok. Bırak degenmen de biz suraqqa jawap ala almadık. Sonıñ sırı nede? Keşe nege jawap ala almadık? Ayağında prank dediñiz. Onu Almir aytqandan keyin kosıp aldıñız onun üstüne. Al. Jok, birinciden barlıktarıñızdan keşirim sorayım. Bul närse negizi olay katty uşıq ketet dep oylanmadım. Şınımen. Өткен кешегі ары күн түнде болған нәрсе еді негізі. Әзіл қалжың ретінде. Бұл қосылай. Иә, әзіл қалжың ретінде сондай кешегі ары күн түнде болған. Одан келесі күн сразу эфирге шығып кетеді деп мен олай ойланбадым. Шынымен. Сол үшін барлық қатысушылардан, сіздерден, сүйікті көрермендерден, үлкен кісілерден, барлықтарыңыздан кешірім сұраймын. Кеше еще Ернар айтып қалған бар еді ғой. Хотя бы бір шоқ күлмен келмедің ба сен? Ер азамат емессің ба деп. Бір шоқ күл емес, негізі Аяна 100 шоқ күлге татыйтын қыз. Ол жағына жалт емес. Сол үшін барлықтарыңызға кешірім сұраймын, бұл негізі барлығы пранк болған. Шынымен. Бірақ бұл эфирге шығады деп ойламадым. Чисто әлеуметтік желіге өзіміздің қалжың ретінде. А. Бірақ сол қызға сіздің танысыңыз болып тұр ғой, иә? Ол қыз хабарласқан қыз. Ол қызды толықтай айта кетейін бе? Енді ол пранк боп ұйымдастырғаннан кейін аяғы асты. Ол қыз емес. Ол дос баламыз. Ол болды негізі. Видеосы бар негізі. Мен жіберіп қоямын, көрсеңіздер болады. Ол негізі ол. Кеше Аянаға да көрсеткенде өзі ұялып нет жертті. Олай мен енді... Иә, мен де TikTok желісінен байқап қалғам. Сондай қыздың дауысын салатын ер азаматы, иә? Бір жас жігіт, кішкентай жігіт. Бірақ қыздың дауысын жақсы салатын екен. Демек, сол жігітке сіз хабарласып қыздыңыз ғой. Иә, бірге отырып хабарласып, бірге солай түсіп. Оның бір видеосы бар ма? Бастан бастап түсірген өздеріңізді? Иә, бар. Бір суреттеге түскен бір қыз, ол қыз шығар. Ол? Оны қазір біз... Иә, жарнамадан кейін, бірақ білеміз, құрметті көрермен. Жарнамадан оралдық, енді кеше өз-өзін жоғалтып алған Арнұр бүгін керемет костюмін киіп, гүл шоқтары мен әр кешегі болған жағдайға жауап бар екен. Жаңа қыз деген жерден тоқтап жалғастырайық. Жаңа қыз? Суретке түскен. Ау? Суретке түскен қыз. А, суреттен түскен қыз негізі, иә, кеше дос баламды көшіріп жіберді, бүйтті деді ғой. Қайтқан кезде әшейін бір столовыйға барғанбыз. Тамақ ішуге.
Сөйгесе, үйтіп-үйтіп енді бұл қызды аянада пысық екен, дәлел бар ма, дәлел керек, дәлел деп сөйтіп қатып алды да орында. Бізге одан арма қиындай түсті. Франкымыз ше енді. Йо-май деп. Сосын как раз сол жерде официант қыздарға жауыны папрасы етіп атып, үйтіп-үйтіп айтып, суретке түсті. Енді бұл сөздің сәл жаны бар шығар, кеше киімнен мен де сәл бірақ бет жабық болды да. Кеше футболкамен байқамаңыздар ма? Жоқ, мен сәл бүйтіп ойлағандай болдым, бірақ енді сен өзің іштеңе демеген не біз не дейміз дегенбіз ғой. Сөйтіп аяна. Құрсын сол мынау арекем қоңырау шалмай кішкене мазам болмай жылап енді жылап болғанда кішкене көңіл күйім түсіп жатсам бұл кісі менің қоңырауымды күткен екен ғой. Негізі пранктың соңы менің қоңырауым менің реакциямды білу. Эмоциясы керек еді. Эмоциям керек. Сандап қару керек едің дегендей ғой енді. Сандап не нау деп ақпарат деген не деп. Күшті, жарайсыздар. Енді мен жақта жүрген соң бірдеңе болса шошып кетіп ше сразу. Жоқ, негізі пранк жасаған жақсы. Я, алдайсың, қызық, енді артынан бір эмоциясын көресің дегендей, бірақ әлі ол дүниеге ерте емес пе? Өйткені кішкене жұп болған кезде қыздың сезімдерін көріп алғаннан кейін барып. Жоқ, ол негізі андай бір планмен болған жоқ. Біз сол дос баламыздың негізі танисыздар, Құршет бар ғой, досты баламыз. Осы жерде қатысушы болып үйленген достарымыз. Сол достарымыз көшірсіген кезде енді бәрі өнерлі сондай достарымыз ғой. Сол кезде балалар идея тастады. Давай деп ше. Былай қарай, былай істесе қалай қарайсың, былай істейік та былай істейік. Сөйтіп шығып кеткен әңгіме негізі. Оларға да сәлем айтыңыз. Негізі ерте болыпты, кішкене жұп болып алу керек еді дегендей. Кім Құршет ондай жақсы білуші еді ғой. Жақсы, енді басқа жаңалық бар ма? Үйдегілер не деп жатыр деген дүниені сұрасақ. Мен сол сұрақты Арнұрдан сұрағым келіп отыр. Ата-анаңыз кешегі эфирден кейін не деп жатыр? Аянаға ойы қалай? Өткен эфирлерде Аяна негізі біраз сәл былыққа батқан еді. Үйтті, бүйтті, қарап қойды, сөйлеп қойды, күліп қойды деген дүниемен. Негізі бар ғой. Ол жағы былайша айтқанда 50 на 50 болып тұршы. Демек қарсы. Қарсылар да бар, енді мен жақтайтындар да бар. Сенің өмірің ғой, өзің өмір сүр, өз қалауың дейтіндер де бар. Бірақ енді ақыл айтатын кейбір туыстарым да бар. Аяна, сіздің анаңыз не деп жатыр? Менің анам 100 жылы жігіт. Енді көріңдер, ертең тұрмысқа шығып кетейін деп отқан жоқсың ғой. Кішкене танысып сөйлесіп көр. Ертең болашақта сен тұрасың, сенің өзіңнің болашақ екінші өзіңнің ер азаматың, қалған өмірің сол адаммен сүресің, өзің таңдау жаса деді. Бұл жолы араласқан жоқ. Жоқ, енді былай ғой, айта кетсем бола ма? Өтініш, жігіттер, сөздеріңізді бөлейінші. Нұрсұлтан бағанадан бері микрофон сұрап отыр еді, Нұрсұлтанға берсек. Иә? Ау? Пікір айтам дедіңіз ғой жарнама уақытысында. Екеуіне ма? Жоқ, мен сіздің бағанағы пікіріңізбен толық. Мен негізі кеше дұрыс көрмеппін Альмира ханым бар ғой. Мен басқаша ойлаппын. Шынымен де пранк екенін көрмеппін. Үзіндісін көріп бар ғой. Басқаша пікір айтайын деп тұрғанмын. Оказывается, пранк болып шықты ғой содан кейін. Содан кейін пікіріңіз жоқ. Содан кейін айтпадым, иә. Әрине, бірақ сіздің айтқаныңыз өте дұрыс. Ерте әлі пранк жасауға. Жоқ, менде бір мынандай ой туындап тұр да. Осы істеліп жатқан дүниелердің бәрін қазір зерттеп қарап отырсам, бұл жүгіріпті еще есіп қалыппын. Блогер екен. Бағана қойшысы пранкс деген осияға келуі барлығы менің ойымша бір хайп үшін жүрген секілді. Өйткені связкілер барлығы келіп жатыр. Өте бағана өзі костюмін шешпейді. Бір өнер адам бір жылтырлағымен дайындалып, өз андай ғой, дайындалмай қалып келіп едім деп кеше не қылып қалды. Официально бір дайындалып осын бәріне. Осы кезде бір картаны ашып бір шындығымды айтасың ба деп қоямын. Дұрыс қой. Айтқаным дұрыс. Жаңағы киімге байланысты айтқаным дұрыс. Бірақ мен енді сіздер олай жай бірақат қарайтын жарсыздар. Бірақ мен ондай пікірім өзім ойым, иә. Как не как эфир болғаннан кейін бұл енді мен таңдауымды жасап келіп тұрмын. Аянаға танысу үшін бұл қай жерде отыр білемін да. Эфир ол халықтың алдында отырады. Иә, мен димашқа жауап беріп кетейін. Мен әдемі болып киініп, ол мен солай ұстайтын образым, ұстанымым. Дұрыс айтып отыр, мен димашқа жауап беріп кетейін. Жағына келдік, қазір жауап беремін саған. Ойма. Ерасыл. Давай, давай. Негізі жаңа димаш айтып отыр ғой, сен киініп кәдімгідей дайындалып келесің, хайп үшін жүрсің деп. Димаш, сен де хайп үшін жүрсің ба? Каждый эфирге дайындалып кіресің ғой сен. Каждый эфирге киінеміз біз, бет жасаймыз, анан жасаймыз, мынан жасаймыз. Сонда біз хайп үшін отырып па? Дайындалып келген әрқайсымыз. Мен связкілерді айттым, и бірінші сен тыңдасайшы құрсын, не қақты алаңға сырламын, не істеп отырсың өзі? Мен былай айттым, связкілер бағана істеп жатқан пранкі түсіндірсің ба, әлеуметтік желіге деп жатыр. Соны біздің қосылайық жобаны пайдаланып әлеуметтік желісін дамытқысы келіп жатқан сияқты адам болып көрініп тұр ғой маған. Жоқ, енді ол қадам жасап келіп отыр. Сен де әлеуметтік желіні дамытып жүрсің ғой бауырым. Иә, біздің микрофон сіздер жаққа кетіп қалып еді, біреуін беріп жіберсеңіз. Алдым.
Бұл сыйлық Джулияға қолдаушыларынан. Вау! Хаты бар. Джулия, мы любим вас. Больше не болейте, дейді. Астана, Джулия фан. Рахмет, үлкен, так приятно. Спасибо большое. Я рахмет, қолдаушыларына. Аянаға бере салайық. Ержігіт, пікіріңіз. Я енді пранк деп отыр, басқа деп отыр. Бұмасы бір хайп үшін келдің деген сияқты әңгімелер өріп жатыр ғой. Мен сұрақты тікелей Аянаның өзіне қойғым келіп отыр да. Жарайды, пранк ретінде қайта-қайта кешелі бер қайталанып айтты. Пранк қой деп. Бүгін нақты нүктесін қойып отыр ғой. Бірақ сен айтып отырсың да. Bu prankının sonu nüktesi benim zvanoğu meken koyduysunda al sen özün sözünde ettin menin de son enerjilerde yestigenden gen jılap kaldın deysunda sen de sonunda jılaytınday уже ұнатып сезім пайда болма Арнұрға деген. Енді сол күнгі эфирді есіңізде болса, менде тек қана ол нәрсеге байланысты болған жоқ көз жас. Менде барлығы жиналып сол моментте бір кішкентай бір нәрсе, бір ине қадайды ғой денеңе и ешқандай ойың жоқ, сразу көзіңнен ағыл-тегіл жас шығып кететін сондай момент болды. Өзі сондай моментке кеп тұр екен. Амирхан бола ма? Достарыңызбен келіспей қалдыңыз, бір жыладыңыз. Одан кейін артынан осы мәселені информация келгеннен кейін тағы бір жыладыңыз. Енді сол бір жылауыңызға бір себеп болатындай сезім пайда болды ма деп сұрақ қойып тұрмын да мен. Мен бұл сұраққа кеше де жауап беріп кеткен. Менде анау тұрғандай бір ойбай сезім тулап тұрған жоқ деп, просто қыз баласына обидно. Жоқ, ұнатасың бірақ. Я, ұнату бар. Я, ұнату бар. Аянадан көрініп тұр ғой, ұнату бар. Неге мойындамайсыңдар? Енді мен бұл жерде Димаштың сөзімен сәл келіскімақ кеп тұр. Неге біраз жылдан бері оған сәл шынайылық көрінбейді да? Сенен бауыр, менде ол менің жеке пікірім. Қате болса, оны сен қабылда. Сенен сәл бір шынайылық көрінбейді да? Аяна, сенен жеке сөйлесесің бұл жігітпен. Сен де уже адамнан білу керексің ғой, адам бір өтірік дүние жасап жатыр, бір шынайы қарай ма? Ертеңгі күні иә, жоба, әлеуметтік желісі дамысың, несі, оның бәрі өзінің тірлігі ғой. Бірақ қыздың көңілі деген бар да бұл жерде. Ертеңгі күні Аяна кәдімгідей ғашық болып қалған сезім ашылған кезде, тура осында пранкпен тоқтаған кезде жылап қалатындай дүние болып жатқан жоқ па? Аяна, саған сұрақ, сен байқайсың ба шынайылықты? Өте орынды сұрақ, және Аяна жауабыңыз, және таныстық жалғаса ма деген сұрақ. А, осы жерде я айта кетейін, кеше осы пранктан кейін ойбай, сен жылайтындайсың, мен қатты қызғанасың ба, не сондай бір сұрақтар болып кетті да бұл кісінің тарапынан. Енді мен енді тағы бір кішкене сөйлесіп көргім келеді. Сол себепті таныстық жалғасады. Жарайсыздар. Таныстық жалғасады. Арнұр, келгеніңізге рахмет. Бәрі жақсы болсын. Ойлаймын, енді ата-аналарыңыз қарсы болмайды деп, егер бәрі жақсы болса. Я, Яна, шығарып салайық Арнұр сізді. Рахмет. Гүліңізді алып орныңызға жайғасыңыз.